Қандай керемет, көзім оттай жанды ғой сіздерді көріп. Қайырлы кеш, құрметтілерім! Бүгін сіздерді осындай керемет, тамаша, көз қуантарлықтай бір шарада сіздермен қауышқаныма өте қуаныштымын. Сіздерді көріп, көзім тамсанып, қызығып тұрмын. Шын айтсам, мынау шынымен де республикалық деңгейде үлгі болатын керемет жоба екен. Құдай қаласа, әр өңірде осындай дәл осы жобаның үлкеюін, кеңеюін, дамуын тілейміз. Отырыңыздаршы дейді, өтініш, кішкене жайғасайық. Төрдегі жандар көрсін. Ортаға шықтыңыздар. Бола ма? Иә, иә. Қазір енді асықпай бәріміз суретке де түсеміз, әндетеміз, билейміз. Бүгін сіздердің көңіл көтерулеріңізге атсалысуға келдім. Осындай мерекелік шараның жақсы өтуіне де менің де кішігірім үлесім болсын деп. Қауышқаныма өте қуаныштымын. Сіздерді көріп, қатты, шынымен де қуанып тұрмын. Мына жақта ақ жаулықты аналарымызды көріп қуанып тұрмын. Баршаңызға Алла ұзақ